Қалдық сулар көктемде жер үйлер бұлай тұрсын, мектепке де кіріп кетеді. Дәлірек айтсақ, Төлеби ауданының орталығы Ленгір қаласында орналасқан бірінші мөлтек аудандағы көпқабатты ғимараттардың қалдық сулары жер үйде тұратын тұрғындарға зиян келтіруде. Арызын осылай жеткізген тұрғындар бұл мәселенің шешілуін сұрайды. Айтылған арыздың анығына көз жеткізу үшін арнайы бардық. Кәріз жүйесінен шыққан қалдықтар Бадам өзеніне құйылатынын айтқан тұрғындар аталған шағым жыл сайын көтерілгенмен түйіні тарқатылмай келе жатқанын жеткізді. 2 жылдан бері осындай болып тұр ғой. Айтылады, келет, тексерет, кетеді, бәрі жақсы болады дейді. Арықтың бәрі құлап, әкімшілік келіп көріп кетіп отыр. Латок істейміз деді, ол жоқ. Жаңағы ағып жатқан су осылай. Мектептің жанынан ағып жатыр. Ой ертең шыбын, күн жылыса шыбын не қылады, шыбыннан кейін маса шығады. Аурудың бәрі мектептің жанына жүр, бала бақшамыз, балдарымыз ауруға ұшырайды ғой. Тұрғындардың артына сұранатын осы суды тоқтату бізге. Су тоқтатып берсін. Енді бізде бұйырды бірінші мөлтек ауданында 2016-2022 жылдар аралығында квартираға үйлер берілді. Бұлардың бәрі әлеуметтік тұрғын үйлер. Бұл жерден аққан кәріздік сулары бізде мынерде бір насосный станция бар, КНС. Осы КНС арқылы жаңа құбырмен насоспен сорылып, мынерде бізде 3-ші кәріз тазалау ғимарат деген бар, көрсеңіздер болады, сөрге барып құйылады бұл. Осы жерден ағаттан мынерде насос арқылы насоспен сорылып барып соған құйылады. Ал бұйырды көріп отқандарыңыз енді бұны ескі линия ма, жаңа линия ма, бұл Ленгір судың балансында. Бұны қазір анықтаймыз, мамандарын шақырттық, қай линиямен ескі жүйе ма, ал негізгі жаңа құбырдың бәрі арқылы мынау КНС арқылы ары қарай прямой 3-ші косқа беріледі. Сол жерде открытие сөрде сақталады.